Қайырлы күн достар, сіздермен Мөлдір. Бүгін сіздермен жасымық сорпасын дайындайтын боламыз. Бұл сорпа адам ағзасына өте пайдалы, фолий қышқылы, ақуыз, темірге өте бай. Міндетті түрде видеоны соңына дейін қараңыздар. Ыдысымызға сұйық майымызды құйып, майымызды қыздырып, пиязымызды салып, 1 минуттай пияз қызарғанша қуырып аламыз. Ұсақтап туралған сәбізімізді саламыз, араластырып, оны да 1 минуттай қуырамыз. Картопты да ұсақтап турап, салып, барлығын біркелкі араластырып, бетін жауып, 1-2 минуттай қуырып аламыз. Қуырылған соң су құямыз, араластырып, қайнатамыз. Суымыз қайнағанша, астындағы от қатты болғаны дұрыс. Суымыз қайнаған соң дәміне қарай тұз саламыз, дәмдеуіштерді салып, тағы да араластырып, барлығы біркелкі піскенше қайнатамыз. Сорпамыз қайнаған соң жуып тазаланған жасымықты салып араластырамыз. Жасымық шамамен 20-15 минуттай піседі. Содан соң астын өшіріп, осылай блендермен пюре жасап езіп аламыз. Міне біздің жасымық сорпамыз дайын болды. Енді ыдысқа құйып, қалауыңызша әсемдеп, отбасыларыңызға ұсынсаңыздар болады. Міндетті түрде сухаримен ұсынсаңыздар өте дәмді болады. Видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Және үнемі жиірек осы жасымық сорпасын дайындап тұруды ұмытпаңыздар. Жасымық сорпасы асқазанға, сонымен қатар адам ағзасындағы ісіктердің болмауына өз септігін тигізеді.